Ақсулық металлургтері ферроқорытпа өндіруді 35 миллион тоннаға жеткізді. Ферроқорытпа зауытының іске қосылғанына биыл 50 жыл. Серпінді жобаларды жүзеге асырған кәсіпорын жетістіктері Қазақстанда индустриясының қарыштап дамығанының дәлелі. Өндірісті өңірдегі тілшіміз Болат Аманбаев 1800 градуста қорытылған қанатты металдың экспортқа жөнелтілген тарихи сәтіне куә болды. Ферроқорытпаның 35 миллионы дәл осы жерде нөмір 2-ші цехта балқытылып жатыр. Бұл кездейсоқтық емес. Осыдан дәл 50 жыл бұрын кәсіпорынның алғашқы өнімі осы цехта осы жерде өндірілген екен. Қазір отандық өнімді Жапония, Корея, Қытай және Европаның бірқатары елдері алады. Қазір бұл жерде температураның ыстықтығы 1800 градусқа дейін жетеді. Яғни бұндай алапатта құрыш білекті, сом жүректі металлургтер ғана жұмыс істей алады. Сондықтан аса жауапты шараға озат бригада шығарылды. Металл балқыту оңай жұмыс емес. Бүгін міне біздің ардагерлер металлургиялық келіп көрді, бізді сынады. Олар бұрында қолмен істеген жұмыстың бәрін бүгін міне жаңа технологиямен істеп жатырмыз. Бұл металл елімізге пайда болады. Біз соған қуаныштымыз. Кәсіпорын жылына 1 миллион тонна ферроқорытпа шығарады. Ал осыдан 50 жыл бұрын ферросилиций, яғни жартылай өнделген шикізат дайындалатын. Владимир Шушуев зауыт құрылысына қатысып, кейін 36 жыл темір қорытатын цехта жұмыс істеді. Біз барлық жұмысты қолмен атқардық. Өте ауыр болды. Механикаландыру ол кезде өте баяу жүргізілді. Бірақ бүкіл одаққа мүше республикалар осы кәсіпорынның дамуына мүдделі болатын. Қазір біздің еліміз осындай сапалы өніммен шетелге танылып отыр. Бұл Қазақстанның индустриясы дамыған мемлекет екендігінің дәлелі. Зауыт өнімінің 90% экспортталады. Қазір кәсіпорын қалдықсыз өнім шығаруға арналған жаңа технология бойынша жұмыс істеп жатыр. Бұл 50 жылға жетеді деп межелеген кен қорын үнемді пайдалануға мүмкіндік береді. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Ертіс Ақпарат.